Бүгін бұрыштың түрлерін білетін боламыз. Бұл түзу. Оның басы да, аяғы да болмайды. Түзуді латынның кіші әрпімен белгілейді. Оқылғанда А түзуі деп оқылады. Бір нүктеден тарайтын түзу сәуле деп аталады. Бұл бұрыш. Бір нүктеден тараған екі сәуледен бұрыш пайда болады. Екі сәуле бұрыштың қабырғалары, ал сәулелер тараған нүкте бұрыштың төбесі деп аталады. Бұрыштарды үлкен латын әрпімен белгілейді. Мысалы, Б, О, А бұрышы. Оны былай жазамыз. Бұрыштар әртүрлі болады. Қазір тік бұрышты сызып үйренеміз. Бұл бұрыштың атауында тік деген сөз бар. Сондықтан осы бұрышты сызу үшін бізге тік бұрышты үш бұрыш сызғыш қажет болады. Тік бұрышы бар болғандықтан, тік бұрышты үш бұрыш деп аталады. Осы бұрышты пайдаланып біз тік бұрыш сызамыз. Ол үшін сызғышты дәптерге немесе тақтаға қоямыз. Екі жағын сызамыз. Бұрыштың төбесін О әрпімен белгілейміз. О бұрышы деп оқимыз. Сол сияқты бұрыштың қабырғаларын да дәптермен белгілеуге болады. Мысалы, К және М. Сонда бұл бұрыш былай оқылады. К, О, М бұрышы. Назар аудар, оқылғанда, жазғанда бұрыштың төбесі әрдайым ортада тұрады. Мына бұрышқа қара. С, О, Д бұрышы. Тік бұрыштан кіші. Сондықтан оны сүйір бұрыш деп атайды. Е, О, Ф бұрышына қара. Е, О, Ф бұрышы тік бұрыштан үлкен. Сондықтан оны доғал бұрыш деп атайды.